Ол қазақтың этномәдени мұраларын жинап, тарихи тағылымы зор деректі фильмдерді түсірумен айналысып жүрген бірден-бір жан. Фильмдері негізінен көшпелі қазақ халқының өмірі, оның мәдениеті мен салт-дәстүр арқылы көрініс тапқан. Қазақстанға еңбек сіңген қайраткер, ақын, аудармашы, сценарист, кинорежиссер Бақыт Ғафуұлы Қайырбеков бүгінгі біздің кейіпкер. Қазір ол түсірілім тобымен аспанның мәңгілік назарындатты 10 сериалы деректі фильмді аяқтауға жақын. Бұл фильм қазақ хандығының 550 жылдығына арналады. Онда көшпелі халықтардың ежелгі заманнан бергі дүние танымы жайлы, әлемдік өркениет пен мәдениеттер байланысы, жетістіктер мен жаңалықтары сөз болады. Бақыт Қайырбеков аталмыш кинолентаға өмір бойы жинақтаған тарихи деректерін, зерттеу жұмыстарын арқау еткен. Он здесь просто идет, и идет это, вот это надо... Это нет, совершенно другой текст. Да, вот здесь нужно, во-первых... Возможно, он не был таким умным. Он тоже профессиональный убийца, который пришел к осмыслению вот этого пацифизма. А то он у нас получается как бы с самого начала ровный, герой не меняется. Он изначально мудрый и ДТ. В конце концов, он со своей мудростью и остается. Әже дегенде көз алдымызға олылықтың, даналықтың бейнесі елестейтіні орында. Бақыт Қайырбековтың өмірінде де әжесінің алатын орны елек. Балалықтан даналыққа жетелеген әжесін әлі күнге бір сәт есінен шығарған емес. Оған өмірі баянды, бақытты болсын деп, Бақыт есімін бергенде әжесі болатын. Қолына алғаш қалам алып, жыр жолдарын ақ қағазға төгілте жазғаны да әжесіне деген махаббаттан туындаған. Ең есте қалған нәрсе ол мына соңғы уақытында қатты ауырып маған әндетіп отырады да сосын жылайды. Сол әсер ме білмеймін, әйтеуір енді бәрімізді жас кезімізде өлең жазғандай боламыз да, бірақ та дәл сол қайтыс болған жылы әжемнің әлі тірі көзінде мен бөлмесіне барып қоштасқандай болдым да, соны бірінші рет сол папамның кабинетіне барып, бір жапырақ қағаз тауып алып, соған өлең жаздым. Сонда сол өлең әжеммен қоштасқаным. Сол мүмкін даже кетіп бара жатып оны сол дүниеге маған өзінше мені кішкене итергендей болып, сол мен тұңғыш өлеңім сол күні басталды. Бұл уақытта Тастақта мынау келген жас ақындар бәрі сол жерде квартираға тұратын. Сол енді папам бірінші үй салғанда, деді сол 53 жылдардың аяғында ғой деймін. Сонда бәрі бізге келетін. Сол Тастақта кештер өткізгенде, енді ол уақытта кино ғана бар, кинотеатрға баратын, театрға операға баратын. Таңертең мен мектепке барам, 68-ші мектеп, сол Тастақтағы. Сосын түсте мектеп қасымызда где-то 2-3 көше, Артемов көшесі деген. Сонда әжем мені қарсы алады, портфелімді алады, папканы береді, музыканың папка нотасы бар. Сонымен сол трамвайдың есіне, аялдамасына дейін шығарып салады. Сол трамваймен өзім жүремін. Сол уақытта мен музыканы сондай жақсы көретін, әндетіп жүретін. Көзімді жұмып әнімді айта беремін, сосын көзімді ашсам, бәрімен қарап отыр, троллейбусте. Сол үйде 66 жыл ғой деймін. бізге бір кісі келді. Сосын пианино отырып, бірді мені әндетіп айтты, өзі ойнап тұрған әнді нотаға салып, үстінен жазып берді маған. Сол ана туралы жыр деген әнді, сол қазір енді есімде жоқ, по-моему, сол шешесі қайтыс болды ғой деймін. Сәмші ағамыз. Сонда соған арнап мелодиясын жазып берді, соған папама осындай енді сөзін тауып берсең, жазып берсең деп. Соны папам ыңылдатып жүріп, сол сөзін жазып. Енді қазір ол ән біздің визитный карточка дейміз, өзімізше бүкіліміздің, әулетіміздің. Біздің құлағымызға еміс жететін Арменияның әйгілі мазандаран мұражайында Кодекс Куманикс атты армен әрпіменен, бірақ қыпшақ тілімен жазылған кітап жатыр дегенді біз естейтінбіз. Осы тақырыпты Бақыт Қайырбеков дер кезінде қолға алған. Армян мұражайындағы Кодекс Куманикстың текстін зерттейді және мамандарды тартып оқытады экранда. Содан кейін Кодекс Куманикстың кейбір нұсқаларының Киев мұражайында жатқанын тауып алады. Мамандарды сөйлетеді, Арменияға барып түсіріп, Киевке барып түсіріп. Бақыт Қайырбеков қазақстандық деректі киноның мойындалған шебері. 100-ден астам фильм түсіріп, халқына ұсынған. Фильмдердің режиссері де, сценарий авторы да өзі. Атап айтарлығы қазақтардың мұсылмандыққа дейінгі салт дәстүрлері сериясынан айтылғанда триптихы және сүндет фильмі Ресей телевидениесінің Көкшіл жұлдыз ашық форумының жоғарғы наградасымен марапатталған. Қызыл трактор фильмі 5-ші Еуразиялық телефорумның бірыңғай мәдени білім беру кеңістігін қалыптастыруға қосқан үлесі үшін арнаулы сыйлығын алды. Еуразия келбеті жобасындағы қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаев туралы «Махаббат сәулесі» фильмі гран-приге ие болды. Алайда өзге фильмдермен салыстыруға келмейтін тың туындысы «Мен саған сәбимін» деп аталады. Қазақ тілінде жарық көрген тырнағалды бұл шығармасы баланың әкеге, әкенің балаға деген махаббатынан туындаған. Жай, біз кітап тауып алдық. Қандай жақсы кітаптар ма? Жай, түкке тұрмайтын кітаптар ғой. Ай, кабинетке керек емес түкке тұрмайтын кітаптар. Қараш өзім. Тұңғыш деректі фильм әкем туралы болды. Оны мен саған сәбимін деп, ол бір жағынан да мүмкін дұрыс та шығар, ол қазақша шықты. Сонда әкемнің өлеңдерін келтіріп, өзі ол уақытта тірі. Тірегі өзінде, сосын мен енді мынау атаға шыққан ән, ана туралы жыр, Шәмшімен бірге жазылған ән. Соны мен студияға шақырып алып, ол бір қызық жағдай болды. Шақырып алып өзін мынау ешқандай инструментсіз, өз дауысымен айтып берсең қайтеді деп шақырып алған. Ол да сол 90-шы жылдары басты ғой, сонда киностудияның павильонның жылу аз, соған бірнеше дубль, енді кино түсіріп отырмыз ғой, мына бүгінгі цифра емес, түсіре беруге. Соны пленканы аяп кейде тоқтатып, тағы да бастайық деп, соған кішкене шаршап қалды енді. Сосын маған ұрсып, не сен түсіншімі мені аямай. Сен де бірдеме әлгі тамағымды жылтатын дегендей бірдеме, коньяғың жоқ па деп маған. Сосын жігіттер өзімде барып келдім, сосын алып, кішкене құйып беріп, даусы отырып қалды. Ойбай, енді не істейміз? Ең басқа жерде айтып берейін, домбыраны қосып берейін, айтып берсем. Жоқ, маған сол даусын керек болып тұрды деп әйтеуір айтып берді. Сол ән, сол фильм аяқ жағында өзі айтып береді, ана туралы. Бақыт Қайырбеков 1975 жылы Мәскеудегі Максим Горки атындағы әдебиет институтын тәмамдаған. КСРО мемлекеттік кино жанындағы сценаристер мен режиссерлер жоғарғы курсының түлегі. Ол қазақтың көрнекті ақыны Ғафу Қайырбековтың ұлы. Әкеден ол төсегі, әке жолын қосегі. Ғафу Қайырбеков қазақ поэзиясының дүлдүлі болса, олы Бақыт ұлтының сөз өнерімен дәстүрін, елінің жауһарларын жат жұртқа орыс тілінде танытуды мақсат етті. Жаңағы ең бірінші таныстығымыз, ол кісінің өзінің шығармашылық студиясы бар ғой, сол жерде болды. Өзім жаңағыда қобалжып, қалай болады екен, деп қорқып, келген кезінде әдемі әңгіме болды, аты жөнімді сұрап, не істейтінімді, жоба жайлы сөйлескеннен кейін, енді жарайды, мен үйге қайтайын деген кезде өзінің саяжайынан әкеп, ол кісі жаңғақ өсіреді екен, әкеп өзі теріп әкеген жаңғақ бар екен, сөйтіп ботагөз мынадан салып ал деп, өзі алып сөмкеме екі уыс грек жаңғағы дейді ғой, грек жаңғағын өз сөмкеме салып берді. Сонда мен бір керемет ана кездесуден кейін бір қанаттанып шыққаным есімде. Шын айтқанда, орыс мектебін бітіргесін, орыс енді Мәскеу барып, институт бітіргесін, кішкене қазақ тілін ұмытты ол уақытта. Сонда папамның біраз өлеңдерін шын айтқанда енді, шын айту керек қой, білген жоқпын. Сол тақырыбында әлгі жалғыз қазғалыпты дейді сол жерде. Соған байлаған жіп дейді, шуда жіп қой, сол әлгі кіндігін кескен деген, сол жердегі қан төгілген дегендей, сол менің ойымша дейді, сол жаңағы шуда жіп, содан мықты не нәрсе бар деп. Бақыт Қайырбеков 15-20 ғасырлардағы қазақ ақындары Асанғайға, Бұқар Жырау, Ақтамберді Жырау, Абай, сондай-ақ Абдулла Жумагалиев, Ғафу Қайырбеков, Мухагали Макатай, Есенғали Раушанов, Уразакан асқар өлеңдерін аударып, «Далекие близкие» атты шығармалар жинағына енгізген. Шәкәрім Құдайбердіұлының түрік, қырғыз, қазақ һәм хандар шежіресі тарихи еңбегін. Сонымен қатар Қойшығара Салғарин, Сайын Мурат Беков, Ақселеу Сейдімбеков, Эмержан Альпиев, Турсун Журпаевтардың прозалық туындылары аударған. 2013 жылы Майра Жан-Зақваның өтініші бойынша Фатима Жандосваның өлеңдерін аударады. Ол «Махаббат хаттары» деп аталады. Кейіннен Қазақфильм киностудиясының тапсырысымен «Фатима» фильміне сценарий жазады. Фильмнің қойылымына біздің де жолымыз түсті. Папамнан мен өзінше бата бергендей, сол киноларыма көп көмек жасап, өзі қатынасып, бір нәрселер мен білмеген, соның бәрін түсіндіріп, қосымша айтып беріп маған аңыздардан, бұрынғы өлеңдерден, поэмалардан келтіріп. Содан сол қазір жағдайда, сол шын айтқанда, қазір өте маған папамның көмегі жетпей жүрді. Өзі білгіш, өзі ақын, сол жағынан маған көмек керек еді, шын айтқанда. Бақыт Қайырбеков жаңа Астана, Астана туралы бейне жазбалар шежіресіне бірінші болып «Арман архитектурасы» фильмімен өз үлесін қосты. Оған қоса президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың қызметі туралы триптих құраған. Ең бастысы туралы сөйлесейік, «Қанат аксиомасы» фильмдері жасалды. Нұрсұлтан Назарбаевтың тарих толқынында «Бейбітшілік кіндігі», «Еуразия жүрегінде» кітаптарын бейне экранға шығарушы автор. Ерікті фильм ол үлкен еңбекті, үлкен тәжірибені, үлкен жұмысты, бірлікте жұмыс істеуді, ұжыммен бірге жұмыс істеуді талап етеді ғой. Ол кісі ең бірінші сол сценарий жазу арқылы. Бірінші режиссер болам деп келмеген, алдымен сценарий жазу арқылы. Ең алғаш ұсыныс ол мысалға өзі «Қозы Көрпеш Баян сұлу» деген фильм, деректі фильм түсірмекші болған. Соған қаншама ол Қозы Көрпеш Баян сұлудың бізге дейінгі жеткен түрлері көп қой, неше түрлі түрлермен, мысалға аңыз әңгімелермен, жырлармен келген, соның барлығын оқып, өзі сценарий жазған. Бірақ та деректі фильм оны басқа бір режиссерға бергісі келмей, өзі түсіргісі келіп, осы режиссерлік бойынша дәріс алады. 4 жылдай дәріс алып, осы фильмді түсірмекші болады. Бірақ та кейбір жағдайларға байланысты бұл фильмді түсіре алмай қалады, басқа режиссерлар түсіреді. Ну что, у тебя английская пошла? Казахское ханство. Бақыт Қайырбеков басқаратын Ғафу студиясының халыққа қызмет көрсетіп келе жатқанына 7 жыл болды. Әлемнің 9-шы аймағы деп аталатын 100 сериалы елтанушылық топтаманың 31-ші бөлімі эфирге жол тартты. Алматы туралы 5 фильм, 2 ән және өзге де тақырыптарға либретті жазған. Дерево. Корень такой, мощный ствол. Знаешь, корень, потом ствол расходится. Знаешь, откуда это? Ертегіні білесің бе? Білесің бе, жоқ бе? Бұл ертегідегі бәйтеректің суреті. А? Да, это яйцо, а это яйцо жизнь. Мен Алматының күзін жақсы көрем. Осындай күн шығып, жылы кезде осындай паркқа келіп, бұрынғы бақша ботанический. Осындай ағаштардың арасында жүріп, жапырақтардың түсін көріп, сосын Алматы деген енді туған қалам ғой. Бұны ең сұлу жер деп айта олады. Мен бұлай жерге, көп жерге барғам, шетелде көргем. Сонда сағынатыным осы күз уақыты, Алматы, тау, біздің тау жағымыз Алатау деген енді сондай керемет сұлу жер, бедеуден бастап. Ең тұңғыш кітабым, өлең жазғаным 74 жылы шыққан. Сонда орысша айтқанда осенний диалог, енді қазақша айтсақ, күзбен сырласу деп аударуға да болатын шығар. Сонда көп өлеңдерім осы Алматы туралы болады. Табиғаты, осындай кезі. Сосын қай жылғы қазір есімде жоқ. Оны әкем Ғафу Қайырбеков, сосын ол уақытта жастар ғой, Мұрат Беков, сосын тағы бір топ жас ақындар сол өлеңдерін қазақ тіліне аударған. Қазақ әдебиетінің майталманы Бақыт Қайырбековтың көшпелі халықтың өмірін ырымдары мен салт дәстүр арқылы көрсетуге тырысқан кітабы ұлттық әдет, ғұрып пен дәстүр қазақ әдебиеті деп аталады. Онда автор адамның дүниеге келіп өмірден өткенге дейінгі қазақи салт дәстүрдің ерекшеліктерін қарастырған. Бұған дейін жарық көрген тарихи әрі мәдени мәселелерді қозғайтын, осыған ұқсас басылымдармен салыстырғанда бұл туынды қазақ халқы туралы мәліметтердің әлде қайда толық топтастырылуымен ерекшеленеді. Оның қолынан шыққан әрбір туындыда өзіндік қолтаңба бар. Ол талғамы жоғары кәсіби маман. Режиссердің тарихи танымы терең, жоғары деңгейдегі тың дүниелерді әлі де халқына тарту етері сөзсіз.